Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Мен бүгін сіздерге әдемі сөйлеу туралы айтатын боламын. Егер де видео ұнаса, лайк басып, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Олай болса, кеттік. Достар, қазіргі таңда әдемі сөйлеу кез келген мамандық иесіне қажет деп ойлаймын. Өйткені сіз өзіңіздің табысыңызды осы бір дауысыңыз арқылы арттыра аласыз. Себебі қазіргі таңда білесіздер, Instagram арқылы кез келген мамандық иелері өзінің курстарын сатып жүр. Ол кезде ең басты рөлде сіздің дауысыңыз, яғни өзіңіздің дауысыңыз өте әдемі болса, өзіңізге сенімді болсаңыз, онда сіз кез келген нәрсені жасай аласыз, және де өзіңіздің табысыңызды арттыра аласыз. Сондықтан да қазіргі таңда әдемі дауыс ол тек қана журналистерге, дикторларға, радио жүргізушілерге ғана емес, кез келген мамандық иесіне қажет деп ойлаймын. Достар, шындығында әркімге әрқалай дауыс берілген. Біреудің дауысы өте жіңішке болса, енді біреудің дауысы дөрекі естілуі мүмкін. Тағы басқа адамдарда түрлі проблемалар болады дауыспен, бірақ оны нәрсенің барлығында түзеуге болады. Себебі дауыс пластилин секілді, яғни оны сіз өзіңіз қалаған қалыпқа келтіре аласыз. Мысалға, біз журналистерге қызығып жатамыз, яғни олардың дикциясы өте әдемі, өте керемет деп, өйткені олардың барлығы да туа бітті, сондай дауыспен туылған жоқ. Олардың барлығы да күнделікті жаттығуларды жасаудың арқасында дауыстарын өте әдемі ете түсті. Егер де достар, сіздердің дауыстарыңызда өздеріңізге ұнамай, өзіңіздің дауысыңыз сізге комплекс болып жатса, онда видеоның соңына дейін көріп, берілген жаттығуларды міндетті түрде орындаңыздар, сонда ғана дауыстарыңыз өте әдемі болады. Сізде бірінші жаттығу ың және де ыр әріптеріне арналған. Бұл жаттығуды сіздер айна алдына тұрып жасасаңыздар болады. Мен мысалы енді қазір сіздерге камераға жасап көрсетейін. Ең алдымен достар, біз терең дем алып аламыз. Терең дем алғаннан кейін барып ың дыбысын 10 рет қайталап айтамыз. Неліктен бұл дыбысты айтып жатырмыз? Өйткені көбіміз сөздің арасында осы ың дыбысын тастап кетеміз. Мысалға, жаңғақ деген кезде жаңғақ деп айтып кетеміз асыққан кезде. Ондай дыбыстар кез келген адамда қалып кетуі мүмкін. Сол себепті де біз әдемі сөйлеу үшін ең алдымен осындай дыбыстарды әдемі етіп айтуымыз керек. Олай болса, бастаймыз. Бұл жаттығуды өздеріңіз қалаған әріпке байланысты жасасаңыздар болады. Біреулер қ дыбысын, біреулер ың дыбысын, біреулер л дыбысын, яғни тастап кетуі мүмкін. Сол себепті де өздеріңіз айта алмайтын әріптерге байланысты сондай әріптерді осылай 10 рет қайталап айтасыздар. Сонда ғана сіздердің жақтарыңыз кішкене ашылып, сол дыбысты әдемі айта түседі. Сол себепті де жаттығуды 10 рет қайталау керек. Ең бастысы достар, бұл жаттығулардың барлығын күнделікті қайталап отыру керек. Ол бір аптада, 10 күнде, кейде бір айдан кейін сізге әдемі дауысты қалыптастыруға көмектесуі мүмкін. Әркімде енді әрқалай біз айта алмаймыз, бір айдың ішінде сіздің дауысыңыз өте керемет болып кетеді деп. Бірақтан да сіздер егер үзбей осы жаттығуды күнделікті жасайтын болсаңыздар, онда сіздердің дауыстарыңыз әдемі болады. Негізі адамның дауысы, мысалға, біз күнделікті сөздерді айтқан кезде біздің яғни жағымыз үйреніп қалған ол сөздерді айту үшін. Мысалы, нан деген кезде де осылай айтып үйреніп қалғанбыз, бірақ біз бұрын соңды айтып көрмеген сөздерді айтқан кезде біздің жағымыз көбірек жұмыс жасайды. Яғни біз ол сөздерді бұрын айтып көрген жоқпыз. Сол үшін де, мысалға, сіздер шет тілдегі әндерді тыңдап, солардың текстін оқитын болсаңыздар да, солардың мәтінін қайталайтын болсаңыздар да, сіздердің жақтарыңыз көбірек жұмыс жасайды. Және де әрқашанда жағыңызды ашып сөйлеуге тырысыңыз. Мысалға, біз нан деп айтатын болсақ, бұл жерде бізде нан деп қаттырақ айтқан кезде біздің жағымыз қаттырақ ашылып, яғни дұрыс жұмыс жасап тұр. Ал егер де біз тек нан дейтін болсақ, онда біздің жағымыз дұрыс жұмыс жасамайды. Достар, бізде келесі жаттығу өте оңай. Оны сіздер білесіздер деп ойлаймын. Ол жаттығу жасау үшін бізге қалам керек. Яғни қаламды ерінге салып, кез келген жаңылтпашты айтасыздар. Мысалға, мен қ дыбысын айтқан кезде қиналамын. Сол себепті де мен қазір қ дыбысына байланысты яғни жаңылтпаш айтамын. Егер де сіздерде мысалы с дыбысын айтуға қиналсаңыз, ың дыбысын айтуға қиналсаңыз, онда соған байланысты жаңылтпаштар немесе сөздер айтсаңыздар болады. Олай болса, бастайық.
бүгінгі жаттығулардың барлығы өте қарапайым, оны сіздер кез келген жерде жасай аласыздар. Мысалы, келесі жаттығу бізде тек әріптерді қайталап айтумен байланысты. Мысалы, ол жаттығуды сіз автобуста, кептелісте кетіп бара жатырып, жұмысқа бара жатып, мысалға тыңдасаңыз болады. Ол үшін тағы да айнаның алдына барасыздар, терең дем алып, мен айтқан әріптерді қайталайсыздар. Бірінші кезекте терең дем аламыз. Енді айтамыз. Содан кейін үш рет осы жаттығуды жасасаңыз жеткілікті. Таңертең тұрған кезде негіз жасауға кеңес беремін. Себебі біздің дене мүшеміздегі ең кеш оянатын ол дауысымыз. Біздің дауысты ояту үшін осындай жаттығуларды жасау керек. Және де терең дем алып, күнделікті осы жаттығуларды жасаудың арқасында сіздің дауысыңыз өте әдемі. Бізде тағы да ең соңғы, ең қарапайым жаттығулардың бірі ол М дыбысына арналған. Бұл жаттығуды орындау үшін бізге айнаның алдына барып, немесе кез келген жерде тұрып жасасаңыз болады. Ең бастысы сіздер оны тұрған қалыпта кеуделеріңізді кішкене тарзан секілді ұрғылайсыздар. Қатты емес, кішкене ғана ұрғыласаңыздар жеткілікті. Яғни мына жерде бізде кеуде резонаторларын ашуға бұл жаттығу өте көмегін тигізеді. Сол себепті де кеудеңізді ұрғылап М дыбысын айтасыз. Достар, біздің осымен жаттығуларымыз тәмам. Сіздер осы жаттығуларды күнделікті орындау арқасында ғана нәтижеге қол жеткізе аласыздар. Жалпы негізі мен осы уақытқа дейін журналист болғандықтан енді даусымды әдемі ету үшін көптеген курстарға қатыстым. Және де ол курстардан басты нәтиже алу үшін бұл жаттығуларды күнделікті жасау керектігін түсіндім. Ол үшін сізге ең бастысы еңбектену керек, шыдамдылық керек. Сіздің даусыңыз бір рет бұл жаттығуларды жасағаннан өзгеріп кетпеуі мүмкін. Бірақтан да сіздер бұны күнделікті жасап отырудың арқасында даусыңыз керемет бола түседі. Достар, менің каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Және де алдағы уақытта тағы да керемет видеолар күтіңіздер. Келесі кездескенше сау болыңыздар.